Жалғастырамыз. Павлодарда Ақмешіттің алдында көпес Абдул-Фаттах Рамазановқа арналған мемориалдық тақта ашылды. Осы мешіттің бой көтеруіне атсалысқан бірде бір азамат. Шараға қатысып келген тілшіміз толығырақ айтып берсін. Облыс орталығында көпшілік арасында Ақмешіт атанып кеткен діни орын тарихи нысан. Бір жарым ғасырдан астам уақыт бұрын, яғни 1905 жылы бой көтерген. 1938 жылы мешіт қызметін тоқтатты, бір мұнарасы құлатылды. Ал 1990 жылы қайта қалыпқа келтіріліп, діни нысан жұмысын бастады. Осы Павлодардағы алғашқы тас мешіт Абдул-Фаттах Рамазановтың бастамасымен бой көтергенін бірі білсе, бірі білмейді. Осы мешітті салуға ұйытқы болған, және де осы мешітке жаңағыдай себеп болған осы Павлодар қаланың тұрғынын, былай айтқанда басын біріктіріп, 1905 жылы осы Абдул-Фаттах Камалиддинұлы Рамазановтар, Рамазанов ағамыз, осы адамның әулеті, қосып осы мешіт салуға атсалысқан адамның бірі. Осы мешітті ашудың себебі басты мына имандылыққа шақыру. Жастарымызды жақсылыққа, ізгілікке тәрбиелеу мақсатында осындай тарихи мешіт салды. Абдул-Фаттах Камалиддинұлы Павлодар өңірінің белгілі меценаты, көпес болған. Татар халқының ұлы мешіт салып, осылайша мұсылман жамағатына өзінің өлшеусіз үлесін қосып кетті. Бүгін осы ақ мешіт аумағында оған арнап ескерткіш құлпытасы орнатылды. Өз қаражатына осы мешітті салғызды. Нәтижесінде репрессияға ұшырап, оның барлық мүлкі тәркіленді. Өмірін соңғы кезеңін кедейшілікте өткізді. Араға 116 жыл салып, Абдул-Фаттах Рамазановты еске алу мақсатында біздің орталық оның жерленген орнын тауып, абаттандырып, қоршап, қалыпқа келтірдік. Міне ескерткіш тасы орнатылды. Шараға татар башқұрт қоғамдық мәдени орталығының және этномәдени бірлестіктердің өкілдері мен қала тұрғындары қатысты. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.